Өзіңізді толғандырған құқықтық сұрақтар болса, оның жауабын алуға мүмкіндік бар. Осы сенбіде Шымкент қаласының әділет департаменті ашық есік күнін өткізеді. Сол күні таңғы 9-дан бастап халыққа заңды көмек атты акция өтеді. Онда әрбір тұрғын әділет органдары құзырына кіретін кез келген сұраққа жауап береді. Мәселен, алимент өндіру, апостиль, зияткерлік меншік құқықтары, жылжымайтын мүлікпен заңды тұлғаны тіркеу мәселесінде туындаған сауалдарға жауап береді. Сонымен қатар адвокаттық және нотариалдық қызметке қатысты азаматтарды толғандырған мәселелер болса, сол жерден тұшымды жауап алыласыз. Акцияға департамент қызметкерлері, адвокаттар, нотариустар, заң консультант мен сот орындаушыларға қатысады. Азаматтардың барлық мәселелерін тыңдап, қажетті құқықтық кеңес береміз. Айтып кететін жай, мұндай деңгейдегі акция Шымкент қаласында алғашқы рет өткізілуде. Шымкент қаласының тұрғындарын Шымкент қаласы 90 көшесі 16-шы ғимаратына шақырамыз. Әділет департаменті халық үніне құлақ асып, көмекке дайын екенін айта кеткім келеді.